Исламдағы шейх сөзінің мағынасын түсіндірсеңіз. Енді шейх деген сөз, бұл араб тілінде бірнеше мағынасы бар. Мысалға, арабтарда қария кісіні шейх деп айтады. Жасы кексейіп қалған сол қария кісіні шейх деп айтады. Және сонымен бірге, мына бай дәулетті, қалтасында ақшасы көп, байларды шейх деп айтады. Және дана адамдарды, яғни ғалымдық дәрежеге жеткен дана хакимдерді арабтарда шейх деп айтады. Демек, бір адамды шейх деп айтқан кезде, ол осы үш мағынаның біреуінде болады. Не ол қария кісі болып шығады, немесе ол сол жердің бай адам болып шығады, немесе ол ғалым адам болып шығады. Осы үшеуінен де тыс, өзі төртінші сипаттағы адам болып, мен шейхпін деп өзін жариялайтын болса, ол адам тілдік мағынада да және шариғаттағы мағынасына қарама қайшы келеді. Ондай адамды шейх деп айтылмайды. Ондай адамдарды біздің қазақта айтқанда дүмше дінбұзар болады. Кәдімгі дүмшелік жолды ұстанған болады. Сөйтіп өзінің дұрыс емес пиғылын адамдарға үйреткен адамды осындай қазіргі біздің қоғамда шейх деп айтып жатыр. Арабтар да осы нәрсені қолданады. Яғни шейхун жахил дейді. Ол надан адам дейді. Өзінің надандығын басқа адамдарға үйреткісі келетін адам. Ал жаңада шейх деген атаққа ол адам лайықты болу керек. Мысалы біздің қоғамда да өзінен өзі ешкім академик болмайды. Ешкім оған профессор деген атақ берілмейді. Ол соған лайықты болу керек. Оның өзінің шарттары бар. Сол шарттардан өту керек. Оның бірнеше еңбектері шығу керек. Және ол сараптамадан бір ауыздан мақұлдану керек. Және өзінің деңгейіндегі адамдар ол кісіні сынап, бағалап, содан кейін сондай атақты беретін адамдар қоғамда ондай адамдар бар. Содан кейін бар ол кісіні академик немесе профессор деген атаққа ие болады. Шейх деген де сондай. Мысалға, мен оқып келген сол Аль-Азхар университетінде Машахет Лазгар деген бар. Яғни Аль-Азхардың шейхі. Ол Машахет Лазгарды оған кім береді? Ол жерде муфти бар, сол муфтидің де үстінен қарап отыратын шейх Лазгар бар. Аль-Азхардың шейхі. Ол шейхті өзінің сондай адамдар, сондай құрылтайшы адамдар бар. Олар өздері жиналып, уақыт сағаты келген кезде сол шейхті тағайындайды. Бірақ соған лайықты өзінің бірнеше шарттары бар. Сол шарттардан өте алса ғана барып, ол адамды Аль-Азхардың шейхі деген осындай атақ беріледі. Және соған лайықты ол адаммен сондай мәміледе жүреді адамдар.